Армысың құрметті менің тыңдарманым. Қазақша контентті қолдап, аудио әңгімені соңына дейін тыңдаңыз. Жетелеген үмітім бақытыма жеткізді. Түн ұйқысын төрт бөлген ана мен іңгәлаған сәбиін жетілдіріп жеткізгенше жаны байыз таппайтын әкенің мойнына артылған жүк оңай емес анық. Алақанында аялап бағып қаққан балаларының өскенінде ананың сүті әкенің күшін ақтайтын парасатты ұрпақ болуын баршаға нәсіп етсін. Ата-ананың үмітін ақтай алмай жарты жолда адасқан мына бір жігіттің оқиғасын баяндағалы отырмын. Алып қалаға армандаған оқуыма әкемнің көмегімен таныс тамырды жағалап жүріп оқуға түстім. Ауылдан ұзап көрмеген, ата-анамның қас-қабағына қарап өскен мен үшін өмірімде жаңа леп, жаңа өзгерістер орын алды. Жатақханаға орналасып, жан-жақтан оқуға келген жігіттермен танысып білістім. Оқу оңай болмады. Әскери тәртіппен талап жоғары болды. Достармен бірлесе жүріп, оқуымды реттедім. Білмегенімді үйреніп, қатарымнан қалмауға тырыстым. Ерікпен таныстығымда дәл осы жерден басталды. Ол осы қаланың тумасы болатын. Екеуміздің таныстығымыз достыққа ұласты. Демалыс күндері қаланың көрікті жерлерін аралап, араласатын ортасымен таныстырды. Ерікті достары Крутой деп атайтын. Крутой аталуының да өзінің жөні бар. Сөзі өктем, өзіне сенімді, қаланың біраз жігіттерімен байланысы, астында қымбат көлігі бар, бір сөзбен айтқанда байдың баласы. Оқу аяқталысымен жатақханадан шығуға да асығып, Еріктің жанынан табылатын едім. Түнгі сауық сайран арасында түрлі қыздармен танысып көңіл көтеретінбіз. Ауылдан алшақтап аттап баспаған мен үшін бәрі таңсық дүниелер еді. Еріктің жанында жүріп көзім ашылғандай. Ерік әкесінің қалауымен оқуға түскен. Оқуға ықыласы жоқ байдың баласы сабақтарына немқұрайлы қарайтын. Онымен тұрмай, менің де өзімен жүргенін қалайтын. Күн сайын хабарласып, жағдайымды білгісі келетін ата-анамнан бейберекет қоңырау шалмауларын өтініп, іштей мені кішкентай бала санағандарына ренжіп те алатынмын. Қысқы сессия жақындап, студенттер оқулықтан бас алмай дайындалып жүргенде, біз Ерік екеуміз бас қатыра қоймадық. Айтқандай, еңбектенгендер жемісін көріп, жақсы баға алып қуанып жатқанда, біз төмен бал алып қалдық. Әкесінің баласына еш қиындық туған жоқ. Бір бума ақшамен Еріктің оқуы жалғасты. Ал мен ше? Хабарласып әкемнен керекті қаражатты салуын өтіндім. Әрине, шындығымды айтпай, мұғалімдердің күнәсін көтеріп, бар бәлені соларға жауып шотыма ақша салдырдым. Басыма таяқ болып тигенде ғана сабағыма дұрыс қарай бастадым. Ерік болса, маған қырын қабақ танытып жүрді. Солай-ақ болсын дедім де, ауылдағы ата-анамның үмітін аяқ асты еткім келмей, одан өзімді алшақ ұстадым. Бірде курстас жігіттердің Еріктің туған күніне кішігірім отырыс ұйымдастыруды ойластырып жатқанын көрдім. Демалыс күнге тура келген туған күн кешінде Еріктің жүретін қызымен бірге құрбылары да келген екен. Топ қыздардың ішінен Райхан көзіме оттай басылды. Өзіне тән биязылығы мен сызылған бойжеткенді өзімнің қиялымдағы аруға теңедім. Баяу жақындап, жанына аяңдадым. Қарындас деген сөзіме жалт қараған ару жүрегімді селт еткізіп аздап қобалжытып қойды. Кешіріңіз сұлу қыз, сізбен танысуға бола ма? Иә, әрине, деді баяу үнмен. Менің есімім Қанат, Еріктің курстас жолдасымын. Иә, солай деңіз жас жігіт. Мені Райхан деп атасаңыз болады. Әдегеннен сөздеріміз жараса кетті. Еріктің лағында еркелігі, мөлдіреген көздері мен жымиған еріндері мені есімнен адастырып әкетті. Кештің қалай тез аяқталғанында түсінбей қалдым. Екі көзім Райханда. Телефон нөмірін алып хабарласқанша асықтым. Жатақханаға келген соң, көз ілмей, сол сылқымды ойлаумен болдым. Ертеңіне оқудан шыға салысымен қоңырау шалып кездесуге шақырдым. Қарсылық танытпаған Райхан ұсынысымды қабыл алып, жатақханаға жақын маңдағы саябақта жолығатын болып шештік. Сол күні мен Райханды ұзақ күттім.
Белгілі бір себептермен келе алмағанын айтқан ғашығыма түсіністікпен қарадым. Есім кетіп жүргенімді байқаған ерік Райханға жоламауымды айтқанда, жай ғана менен қызғанған болар-ау шамасы, деп шамаладым. Райханмен кездесудің сәті туып, жақын танысуға тырыстым. Үйінің жалғыз қызы, әкесі мен анасы қарапайым жұмысшылар екен. Мен үшін оның жағдайының еш маңызы болмады. Бар есіл-дертім ғашығымның жүрегін жаулау еді. Қыздың жүрегіне жол табамын деп жүргенде, оқу үлгерімім деп төмендей бастады. Райханның күлімдеген көздері мені еріксіз өзіне тартатын. Сезімнің жетегінде жүріп екеуміз төсектен бір-ақ шықтық. Құлай сүйген қызым пәк болмай шыққанда төбемнен жай түскендей күй кештім. Мен үшін қыздың ар-намысы бірінші орында. Уыздай үлбіреген сұлу қыздың адалдығына күмәнім арта бастады. Біздің оңтүстікте келіннің кіршіксіз тазалығы маңызды. Райхан менің мазасыз түрімді көрсе де, еш нәрсені түсіндіргісі келмеді. Оны өлшеусіз сүйгенім соншалық, еш нәрсеге қарамадым. Ашыққаннан құныққан жаман демекші, от сезімдер күшейіп бірге тұра бастадық. Некесіз қарым-қатынастың соңы Райханның аяғына орлатты. Сол кезде ғана есімді жидым. Оқуым жайына қала бастады. Қызымның іші байқала бастағаннан ата-анасының алдынан өтіп, мойныма жауапкершілікті алуым керек. Райхан екеуміз солтүстікке жол жүрдік. Ата-анасы жалғыз қыздарын айналып толғанып отырды. Аяғы ауыр болса да, анасы маған әйелдікке бергісі келмеді. Әкесі ақылға салып, ойлана келе батасын берді. Ауылдағы ата-анама келіншек апарамын деген хабар бердім. Ол кісілер қуанғанымен оқуыма алаңдады. Жөн жоралғысымен келінді түсіріп, беташарды өткізді. Іші дөңгелектеніп келген келінді ауылдағылар сынның астына алып жатты. Райхан бұрын соңды үй шаруасына араласып көрмеген. Оны бірге тұрып жүргенде-ақ аңғарғанмын. Көрші қолаңнан олақтығын жасырамын деп, анам байғұс зыр жүгірді. Үйдегілер аяғы ауырлап келгенін жақтыртпағанымен, не де болса тұңғыш немеремізді босанады ғой деп, ауыр тірлікке салмады. Есектің жүгі жеңіл болған сайын жатаған келеді демекші, Райхан есіре бастады. Ұйқысы қанғанда тұрып, анамның әзірлеген асын ішіп жүрді. Жалпы айтқанда келіннің міндетін атқаруға талпынбады. Ол әрине менің ашуыма тие бастады. Әкемнің үмітін ақтамай, орта жолдан оқуымды тастап кеткеніме қатты өкіндім. Ауылда өсек жата ма? Оны мен тұрмай, сүйіп алған келіншегімнің сыйқы анау болса. Атанам той қамына кірісті. Құдалар алыс жақтан келетін болғасын, алдын ала бәрін жоспарлап қойдық. Райхан той көйлегін таңдап жүріп ұнағанын киді. Жолдастарым да аянып қалмады. Дүркіретіп тойды өткізген соң, қайын жұртым қайтуға жиналды. Бір қарасам, келіншегімде солармен бірге жүктерін жинастырып жүр. Түсінбей қалдым. Райхан болса, мен бұл жақта тұра алмайды екенмін. Менімен бірге жүр, немесе ажырасамын деп шорт кесті. Анасы міз бақпай, қызының шашпауын көтеріп жүр. Қайынатамның сөзіне құлақ асар олар жоқ. 3 күн бойы жөн жоралғысын жасап, сый-сияпат жасап жүрген туыстарымнан ұялар түрі жоқ. Анасы болса, жалғыз қызыма ауылда мал бақтырып қоймаспын деп безілдеді. Ал Райханның көкбеттікке салынғанын көріп, мынау менің сүйіп алған жарым ба деп таңғалдым. Кеше ғана тойда бір-бірімізді мәңгілік байланыстырған неке жүзігін саусағынан шешті де, өзіме қарай лақтырып жіберді. Байғұс анам жылап жүр. Әкем намыстан жерге кіруге шақ қалды. Мен ішіндегі сәбиді ойласаңшы десем де, артына қарайламай кете жөнелді. Оның бар ойы мені ертіп, бірге алып кету болды. Жалғыз қызы болса қайтейін, мені сонда күшік күйеу ретінде көру керек пе? Ағайын туыстың алдында масқара болдық. Оқуымды тастадым. Келіншегім адалынан босағадан аттамағаны былай тұрсын, бүлік шығарып, той өтісімен іштегі баламмен қоса кете барды. Әкем болса, қатын табылар, еңсеңді көтер, деп басу айтып жатса да, өзінің өзегі өртеніп барады. Қатты күйзеліске ұшырап ішімдікке әуестендім.
менің жан дертімді тек арақ басқандай. Үйдің бетін көрмей, жан-жақта ес-түсімді білмей жатқан кездерім де болды. Әкемнің бауырлары ортаға алып, түзеуге тырысып, қамап та ұстап көрді. Бір күні өмірге қатты налып, бұл жалғанмен қош айтсам деп шештім. Үйдегілер шырт ұйқыға кеткенде сарайға бардым да арқанды күрмеп байлап мойныма орап, астымдағы үстелді теуіп жібердім. Көзім қарауытып, өлім мен өмірдің арасында арпалысып жатырмын. Ары қарай еш нәрсе есімде қалмапты. Көзімді ашсам ауруханада жатырмын. Анамның жылаған дауысы: "Құлыным-ау, есіңді жидың ба? Неге олай жасадың?" деген сөздері еміс-еміс естіледі. Денемді бейне бір зіл басқандай ауырлықты сезіндім. Өзімнің мұншалықты шарасыз халіме жаным ашыды. Әкем мен анам түрлі емші тәуіптерге апарып, үшкіртіп-түшкіртумен болды. Қаншама емделгеніммен ішіме жын кіргендей, бір сәтке миым істемей теріс жолға беттей бердім. Неге олай екенін түсінбедім. Жап-жақсы жүремін де, аяқ асты жын ұрғандай ішімдікті ішіп, есірткіге әуестене бастадым. Әркімнің ала жібін аттап ұрлыққа да түсе бастадым. Ішімдікке ақша бермеген үйдегілерге ренжіп, алаяқтыққа салынып жүріп табыс таптым. Бұзақылықтың соңы мені темір торға тоғытты. Анам менің күйігіме шыдамай, жүрек талмасына ұшырап өмірден өтті. Әкем болса, анамды жоқтауға уақыт таппады. Себебі мені шығарып алу үшін бүкіл мал-мүлікті сатып, қорғаушы мен бастық сымақтардың қалтасына тықпалаумен болды. Алайда онысынан еш нәтиже болмады. Мені 5 жылға соттап жіберді. Тар қапаста 4 қабырғаға телміргенде ғана өткеніме бір сәт қарайлап, қатты өкіндім. Анамды жер қойнына тапсырып, жаназасына қатыса алмағаным жаныма батты. Менің жөнсіз жаза басқанымның кесірі бауырларыма тиді. Ана махаббатына зәру шақтарында қиын қыстау кезеңдерді басынан өткеріп ерте есейді. Шалыс басылған қадамымның кесірі жақындарымның өмірін өксітті. Түрмеде жатып тағдыр тәлкегіне түскен түрлі адамдармен таныстым. Бірі өмірінен сабақ алып тәубесіне келіп жатса, енді бірінің көздері қарауытып бойын өшпенділік кернеген. Адасып айдаған арбамды дұрыс арнаға бұруға талпындым. Тәртібімді түзетіп, мезгілінен ерте бостандыққа шықтым. Әкем мен туыстарыма ас беріп Құдайы таратты. Әкемнің жүдеген түріне қарап, санасыздығымның арқасында жүзіне шимайлап әжім мен ағарған шаштарына өзімді жазғырдым. Кеште болса, жаңа өмір бастауға тырыстым. Әкемнің бір басын екеу қылып, туыс әпкеміздің құрбысын шеше еттік. Ол кісі де тауқыметті көп көріпті. Бауырларына қамқорлық танытып, әкеме дұрыс қарады. Мені бір ой мазалайтын. Ол әрине Райханның ішінде кеткен баласы еді. Әкемнен рұқсат сұрап, солтүстікке аттандым. Сұрастырып жүріп, Райханды таптым. Ол мүлде өзгермеген. Менен кетісімен ішіндегісін алдырып тастапты. Әкесімен қатар кісінің тоқалы көрінеді. Бір қызығы, мені күтпеген тосын сый күтіп тұрды. Байырғы көрістас досым ерікті жолықтырып қалдым. Үйіне шақырып, келіншегімен таныстырып бәйек болды. Жөн сұрасып, маған бірге жұмыс істеуге ұсыныс тастады. Қуана келістім, және де жаңа жұмыс орнымнан жаңылды кезіктірдім. Екеуміз тағдырлас болып шықтық. Сөзіміз жарасып отау құрдық. Бүгінде 2 ұлым мен қызым бар, шүкір. Тағдыр мені аямай сынақтың астына алды. Жетелеген бір үміт адастырмай, мені осы күнге жеткізді. Дейін қойып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Құрметті менің тыңдарманым, осы әңгімем сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алда түрлі бастан өткен оқиғаларды баяндайтын боламын.